Алматы қаласын азық түлікпен қамтамасыз ететін Алтын Орда әмбебап сауда кешені 8-ші Наурыз бен әз Наурыз мерекелері қарсаңында жалпы халық тұтынатын тауарлар бағасын арзандату акциясын бастады. Кәсіпкерлер алдағы президент сайлауына осылайша қолдау білдірмек. Әмбебап сауда кешені бүгінде мегаполис тұрғындарының игілігіне жарап тұр. Мұнда халық үшін қажетті азық түлік өнімдерінің бәрі сатылады. 35 гектар аумақты алып жатқан кешенде 3 жарым адам өз нәпақасын табады. Осы жұмысшылардың әрқайсысы сайлауға немқұрайлы қарамай, бір кісідей атсалысуға уағдаласқан. Сауда менеджменті саласында 40 жылдан аса тәжірибесі бар маман Шаверди Бабаева сайлау халықтың қалауы дейді. Біздің тілек президент сайлауына елбасымыз өз кандидатурасын ұсынса, бұл халықтың қалауы. Мемлекет басшысы Қазақстанға ғана емес, әлемге өзінің көреген саясаткер екенін дәлелдеді. Президенттің сындарлы стратегиясының арқасында бүгінде шекара асып келетін шетелдік тауарлар азайды. Тек жергілікті өнімдерді тұтынатын дәрежеге жеттік.